Ақштың Жорджия штатында діни қауым мүшелерін әкеле жатқан автобус аударылып апатқа ұшырады. Салдарынан бір адам ажал құшып, тағы 40-қа жуығы жараланған, арасында мектеп оқушылары көп. Жапа шеккендерді ауруханаға тасымалдау үшін 3 тікұшақ жұмылдырылған. Дәрігерлердің айтуынша, бірнеше науқас хал үстінде жатыр. Оқыс оқиға Атланта қаласының іргесінде болды. Автобус жолаушылары Африка бойынша миссионерлік сапарға аттану үшін әуежайға бара жатқан екен. Жол-көлік апатының нақты себебі әзірге беймәлім.